Бір әйел, жесір әйел, Дауд алейхиссаламның алдына ашуланып кепті ғой. Есікті бір теуіп, ей Дауд, Дауд пайғамбар, Дауд алейхиссалам қайран қарап, не болды? Сенің құдайың әділ ме, залым ба дейді ғой. Ей, өйтіп айтпа, өйтіп айтпа. Жоқ, айтамын. Сенің құдайың әділ ме, әлсіз бе дейді ғой. Ей, құдай аса қамқор, ерекше мейірімді, оған тіл тигізбе. Мен тіл тигіземін. Мен өзім бір жесір әйелмін. 5 бала шағам бар, жетім. Сонда сенің құдайың маған ғана қарап қалды ма? Қанша-қанша байлар тұр ғой, барамын десе. Мен жүн алып, жүн иеріп, содан жіп қылып, мата қылып, базарға апарып сатып, содан майда шүйде алып келіп, балдарыма, жетім балдарыма ауқаттандырамын, киім кидіремін. Содан бүгін жіпті маталарды алып базарға кетіп бара жатырмын. Бір құс келіп маған шабуыл жасап, менің бүтін жібімді, матамның бәрін көтеріп қалды. Не, сенің құдайыңа менен басқа көрінбей қалды ма деп тұрып, сондай артық сөз сөйлейді ғой. Қара. Енді мен ана жетім балдармен не алып барамын? Оларға не жегіземін? Олар ауқат, ауқат деп олар мені күтіп отыр дейді. Содан бірден есік тақылдап қалады. Сөйтсе, бір 10 жігіт кіреді. Олар үлкен кәсіпкер жігіттер екен. Ассаламу алейкум, алейкум. Ай, не болды? Біз теңізде едік. Теңізде едік, теңізде өте қатты толқын болды. Содан біз өлетін жағдайға келдік. Бір кезде аспаннан үлкен бір құс келді де, бізге бір матаны тастады. Матаны ашып қараса, ішінде жіп бар екен. Жібінің бәрін айналдырып, кемеге айналдырып, жағаға аман есен шықтық. Содан біз өзімізден садақа ретінде 10 дирхамнан 100 дирхам сізге алып келдік, жетім жесірге таратсаңыз деді. Сонда Дауд алейхиссалам ана әйелге қарап қалды. Ана әйел бейшара басы салбырап, ұялғаннан қызарып кетті. Жарайды, кете беріңдер деді. Сондағы Дауд алейхиссаламның айтқанын қараң ана әйелге. Ей надан әйел, ол Алла аспанда да, жерде де, теңізде де өзінің саудасын істей береді. Ол Алла аспанда да, жерде де, теңізде де өзінің саудасын істей береді. Себебі ол аса қамқор, ерекше мейірімді. Сен базарға апарып сатқаныңда, осы бүтін жібіңнің барлығын бір дирхамға да сата алмайтын едің. Бірақ ол Алла аса қамқор, ерекше мейірімді, саған міне 100 динар әкеліп бере салды.